Америка мен Иран уақытша соғысты тоқтата тұру туралы келісімге келген еді. Қазір енді міне Украина мен Ресей арасындағы Пасха мерекесі алдында атысты уақытша тоқтата туралы келісімге келді. Бұл туралы Ресей президенті Владимир Путин және Украина президенті Владимир Зеленский мәлімдеді. Енді шын мәнінде осы 3 күн алғаннан кейін атыс бірден тоқтай қалады деп ойласаңыздар, ол ондай факт болмайды. Өйткені бәрібір майдан шебінде ұрыста, атыста бір-біріне зымыран ату және дрон ату жалғаса береді. Негізгі ең ірі атысты тоқтату әрине Ресей өзінің мұнай порттарына қатысты айтып тұр, ал Украина әрине қазіргі күні Херсон, Харьков, Одессаға көбінесе ескендір мен зымырандар келіп жатқаны мәлім. Соңғы уақытта 10-нан аса адам қаза тапты осы соңғы сәттерде. Сондықтан әрине Украинадаға да, Ресейге де қазір осы Пасха мерекесі алдында тыныштық керек болып тұр. Өйткені өте үлкен жаңағы Ресейдің оғы емханаға түскен, өте үлкен сондай 1,5 жастағы баланы үйінділер астынан алып шыққан кадрлер барлық Украина бойынша тарап кеткеннен кейін әрине мұндай соғыстың осындай бір қиын тұстары халықтың рухында, халықтың ертеңге деген сенімін де өте қатты түсіріп жүретін сондай бір фактілердің бірі. Ал енді Ресейге келетін болсақ, әрине Украина тарапы Ресейдің бейбіт тұрғындарын атқыламайды, көбінесе мұнай порттарын, мұнай өңдеу зауыттарын атқылайды. Және осы атқылау соңғы кезде жаңағы дрондардың саны бірнешеге өскен, 1000-ға жуық дрон және ұзақтығы да өскен. Украинаның өз шекарасынан 1000 шақырым жерге дейін Ресейдің түпкі ауданына ұшып баратын дрондар саны көбейген. Мысалы, Услуга деп аталатын, Приморск деп аталатын мұнай порттарының бәрі Украинадан өте алыс жерлерден өтеді. Бірнеше мемлекеттерді, бірнеше қаланы басып ұшады. Сондықтан да әрине Ресей тарапына да қазір осы үзіліс керек болып тұрған сияқты. Енді нақты келісім, Украина мен Ресей арасындағы келісім нақты қазір жүріп жатқан жоқ. Өйткені соғыс әлі жалғасуда, соғыс 5 жылға тақады. Соғыстың шығындары өте үлкен, экономикалық жағынан болсын, тек қана Украина тарапы емес, Украинаның соғысқа бөліп отырған шығындары өте үлкен. Нақты қазынадан 35% осы қорғанысқа жұмсалады. Дей тұрғанмен де әрине Ресей Европалық одақтан да үлкен қаржы көлемінде қолдау алып отыр. Мысалы, соңғы қолдау 90 миллиард евроға дейін жетіп отыр. Және Европа Ресейге қарсы қатаң санкцияларды қолдана беруді сұрайтын мемлекет. Әрине өзіне соғыс ашып отырғаннан кейін 19-шы пакет санкцияларды Европа өткен жылы қабылдаған, енді 20-шы осы санкциялық пакет әзірленіп жатыр деген ақпарат бар. Армысыздар ағайын, сәлем достар, есімім Аида Қыдырбай. Мен әлемдегі саяси жаңалықтарды және Украина Ресей арасындағы соғысқа қатысты соңғы мәліметтермен бөлісемін. Сондықтан сіздердің қолдауларыңыз маған өте қажет. Өйткені қазақ тілді, ана тілді ақпараттың алға жылжуына көмегіңізді осылай тигізесіздер. Біз енді Иран, ақш, Израиль арасындағы соғысты да бітімгерлік туралы ақпаратты айтқанбыз. Трамптың мәлімдеуі бойынша жалпы соңғы 2 аптада келісімді, яғни атысты уақытша тоқтата туралы осы 2 жақ келіскен. Бірақ осы келісім жариялағаннан кейін Израиль тарапы бұл келісімге Ливанның қатысы жоқ екенін мәлімдеді. Сондықтан өте үлкен қарулы зымырандар Ливанның территориясына атқыланды. 300-ге жуық адам қайтыс болғаны бар. Сондықтан да Иран тарапы осы шабуылдан кейін бірден Ормұз бұғазын оның алдында ашқан еді, одан кейін қайтадан жауып тастады. Қазіргі күні әрине ақш-тың президенті Трамп бұл Ормұз бұғазының қайта жабылуына қарсы екенін айтты. Әрине оның қарсылық білдіретіні мәлім, өйткені барлық елдер, оның ішінде әлемнің жаңағы мұнай тасымалдап отырған мықты елдері Трампқа қарай қысымды күшейткені рас. Бәлкім осы қысымнан кейін Трамп осылай соғысты уақытша болса да тоқтата тұруға келіскен. Жалпы бұл Иранды да көндірген, Американы да көндірген, Пәкістан деп көп айтады. Пәкістан арағайындық жасап отыр, бірақ ары қарай соғыс бұл уақытша тоқтату, соғыс мүлдем тоқтады деген сөз емес. Өйткені
Америка тарапы соғысты осылай уақытша тоқтатып отырғанымен үлкен жаңағы авианосецтер және үлкен қарудың түрлерін таяу шығысқа қарай жіберіп жатқаны тағы мәлім болды. Сондықтан ары қарай көреміз. 2 апта деген зу өтіп шығады. Украина мен Ресей арасындағы да бітімгерлікке небәрі 3 күн болса да осы соғысты тоқтата тұру бойынша келісімге келді. Дей тұрғанмен де мысалы мен Украинада қазіргі сәтте осы эфирді жазып отырған кезде әуе жаңағы дабылы соғылып жатыр. Яғни бәрібірде де дрондар, бәрібірде де зымырандар, онда үлкен көлемде болмаса да, әрине Украинаның территориясына бәрібір түсіп жатыр. Сондықтан да Украина тарапы да Ресейге қарсы өзінің зымырандар қазір зымырандарды жіберіп жатқан жоқ, бірақ барлау қызметінің мәліметі бойынша 1300 шақырымға дейін жететін Украинаның да фламинго деп аталатын зымырандары бар. Солардың да жасалу үстінде. Яғни қазір күні әрине Зеленский дронның мықты, негізі жалпы осы соғыстың жүрегі дрон деп айтатын болсақ, әрине Украина тарапы қазір күніне мыңдаған дрон шығаратын зауыттарды жолға қойды. Енді өзінің зымырандарын да жолға қойып алатын болса, әрине Ресей тарапы соғысты бәлкім тоқтатуға мәжбүр болады. Өйткені Ресей тек қана күштің тілін ғана түсінеді. Оған тіпті Трамп та екеуі кездесті. Барлық жағынан қысым жасалса да, әрине санкциялар салынды деген сияқты. Бірақ осы Ормұз бұғазына қатысты қиындық түскеннен кейін Ресейдің санкцияларына бірқатар жаңағы мұнай санкциялары алынып тастады. Әрине бұл Ресейге өте жақсы жаңалық, жасыл түс деп айтуға болады. Дей тұрғанмен де соңғы уақытта сіздер білесіздер, Украина тарапы Ресейдің мұнай порттарын қатты атқылағаннан кейін олардың мұнай жіберетін әлеуеті 40-40%-ға дейін төмендеп түскен. Яғни баға өте қатты ұшып тұрған кезде мұнай баррелін $120 $130 дейін көтеріліп тұрған кезде Ресей мұнайды экспорттауға мүмкіндігі болмай қалды. Енді қазір Трамптың Иран арасындағы соғысты уақытша болса да тоқтата туралы келісім жариялағаннан кейін әрине мұнайдың бағасы қайтадан төмендеді. 120-дан 110-ға түсті. Яғни нақты сондай бір уақытша тоқтаймыз деген хабар шыға салысымен әрине мұнайдың бағасы кішкене де болса түскен еді. Енді әрі қарай менің ойымша Украина осы атқылауды тоқтатпайды. Әбден Ресейдің экономикасын толығымен мүмкіндігінше қатты зақым келгеннен кейін, әлсірегеннен кейін әрине Украина осы қандай да бір келісімге келу үшін, мәселен біз сенің мұнай порттарыңды атқылаймаймыз, бірақ жаңағы әскерлеріңді шығарыңдар Украинаның жерінен деп айтуы мүмкін. Өзінің Трамп айтпақшы өзінің картасын көзірін көбейту үшін әрине Украина ары қарайда өзінің жаңағы қорғанысын күшейте береді деп ойлаймын. Дәл тіпті екі ел арасындағы соғыс бүгін аяқталған күннің өзінде де Украинаның егемендігіне, Украинаның тәуелсіздігіне жауап беретін ол тек қана Украинаның әскерлері. Ол оны жақсы біледі, оны халық та түсініп отыр, Зеленский де түсініп отыр. Сондықтан соғыс дәл осы сәтте тоқтай қалған күннің өзінде де Украина әрі қарай неше түрлі қарудың түрлерін дайындай береді деп ойлаймын. Әрине экономикасы, тұрғын үйлер өте қатты шығын, өте қатты қасірет көрді Украина тарапы. Сондықтан да оның бәрін қазір қалпына келу үшін әрине көптеген қаржы қажет. Дей тұрғанмен де Дания сияқты елдер, жалпы Европаның көптеген елдері егер соғыс тоқтайтын болса, Украинаның ауруханасын біз саламыз, мектебін біз саламыз, жолдарына біз саламыз деп алдын ала осындай хабарлама берген. Демек, енді соғыс тоқтай қалған жағдайда әрине Европаның барлық ері Украинаға көмектесетіні анық. Ал енді Иран-Израиль ақш арасындағы мәселе қалай? Ол соғыс әрине ең алдымен Қытайға мықты пример болып отыр, үлгі болып отыр. Егер де Қытай қазір қарап отыр, Американың әлеуметтік әлеует, Американың
қорғаныстағы, яғни әскери әлеуеті қандай екенін анық көріп отыр. Сондықтан да бұл соғыс Европаға да мықты сигнал деп ойлаймын. Өйткені қазір Америка, ақш тарапы НАТОдан шығу туралы да өздерінің ойларын қайта-қайта айтып жүр. Яғни Европаның қауіпсіздігі тек қана Европаның өзінде қалып тұр. Сондықтан да бұл соғыста Европаға, Қытайға мықты қазір сабақ болып тұрғаны мәлім. Бұл соғыстан шынымен де уақытша болса да тоқтап тұрған соғыстан әркім өзіне керек сабағын алуы тиіс. Енді қазір уақытша соғысты тоқтата туралы келісім жасап тұр. Осы 2 аптаның ішінде Иран тарапы, Израиль тарапы және ақш тарапы қандай нақты пункттер бойынша келісімге келу керек екені жөнінде ақылдасады. Иранның алға қойып отырған ең негізгі мақсаты репарация, яғни соғыстан келген шығынды ақш тарапы өтеуі қажет. Ал ақштың Иранға қойып отырған талабы әрине ядролық қаруды өндіру бойынша бағдарламаны толығымен тоқтату, бірақ ар жағында әрине мұның бәрі Қытайға жасап отырған ақштың қысымы дейді сарапшылар. Енді оны алдағы уақытта бәрін көреміз. Әрине мені жоғалтып алмас үшін арнама жазылып қойыңыздар, пікірлеріңізді қалдырыңыздар. Мен келесі кездескенше деймін.